Өзгеде ақпараттарға ойысақ, педагогтардың 93% білім мекемелеріндегі өзге қызметкерлердің 88% екпе салдырды. Мектептер санитарлық талапты сақтай отырып, дәстүрлі форматта білім беруге тас түйін дайын. Дәстүрлі тамыз кеңесінде Асхат Аймағамбетов осылай деді. Өткен оқу жылына шолу жасалып, болашақтағы жоспарлар талқыланған жиында тағы не айтылды. Раушан Сайлауқызы толығырақ. Балалардың 98% балабақшамен қамтылды. Енді санға емес сапаға мән беретін кез келді. Мектепке дейінгі ұйымдарда методикалық әдіснаманы жаңарту, тәрбиешілердің біліктілігін арттыру мәселесіне көптеп көңіл бөлінбек. Балабақшамен қоса мектеп пен колледж ұстаздарының жалақысы келер жылы тағы 25% артады. Мектеп директорларының да айлығын арттыру көзделген. Еңбекақы көбейген сайын талап та күшеймек. Енді мұғалімдердің біліктілігін арттыру шаралары әр 5 жыл сайын емес, 2 немесе 3 жылда өткізілуі мүмкін. Ал 1-ші сыныпта енді аттаған бүлдіршін биыл әліппемен қауышады. Әліппе ең алғашқы кітап ретінде салтанатты түрде берілетін болады. Аталған оқулық ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлының әдістемесі негізінде жасалды. Буын бойынша оқыту, жалпы оңайдан қиынға, жеңілден күрделіге деген сияқты сауатты жазуды дамыту принциптері негізінде әзірленді. Ұстаздардың жұмысқа орналасуы да оңай болмайын деп тұр. Бұрын директор қабылдаса, енді электронды форматта конкурс арқылы жүзеге асады. Педагог мәртебесі туралы заң қабылданғанмен олардың құқығы бұзылған фактілер азаяр емес. Бір жылда 100-ден астам шағым келіп түскен. Онда қосымша жұмыс беру, жөндеу жұмыстарына тарту сияқты әрекеттер анықталып, мектеп басшылары әкімшілік жазаға тартылды. Білім беруден бөлек оқушылардың қауіпсіздігі басты назарда болу керек. Барлық өңірлерде мектептер бейнебақылау жүйесімен 100% қамтылған, бірақ оның ішінде тек қана 55% стандарт талаптарына сәйкес келеді. Мектептердің 99,8% жылы әжетханалармен қамтамасыз етілген. Осы жылдың соңына дейін біз өзіміз келіскендей барлық өңірлер осы көрсеткішті 100%-ға дейін жеткізуі қажет. Жоғары оқу орны ректорларының рейтингісі енгізіледі. Яғни университет жетістігі бірінші кезекте басшыға байланысты, дейді министр. Менің ойымша аталмыш реформа өте маңызды біздің жоғары білім беру жүйеміздің дамуы үшін. Біріншіден ойлаймын, әрбір басшыны ол жауапкершілікке шақырады. Ең біріншіден алдындағы отырған өзінің студенттерінің алдындағы жауапкершілікке, оқытушы құрамның алдындағы жауапкершілікке, жалпы қоғамның алдындағы университеттердің жоғары білім беру ордаларының жауапкершілігін арттырады деген менде жалпы сондай пікір қалыптасты. Ал колледждерге академиялық еркіндік берілді. Енді білім беру бағдарламаларын өздері айқындайды, тіпті студенттердің оқу мерзімі де қысқаруы мүмкін. Енді әр оқушы екі үйірмеге тегін баруға құқылы. Мұны қаржыландыруды өңірдегі жергілікті әкімдік қамтамасыз етуі тиіс. Сондай-ақ ұлттық бірыңғай тестілеудің де мазмұны жаңаруы мүмкін. Ал алтын белгі алу үшін 5-11 сыныптағы барлық сабақ 5 болуы шарт. Сондай-ақ бұдан былай курстық жұмыстар, дипломдық еңбектер мен рефераттар мәтіні арнайы ортақ базаға енгізіледі. Бұл біреудің еңбегін екінші адам көшіре алмайды деген сөз. Раушан Сайлауқызы, Олжас Берікбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.